Славян базары фестивалінде тағы да отандасымыздың аты озды. Бұл жолы Талдықорғанда дүниеге келген 22 жастағы Рухия Байдүкенова олжалы болды. Осылайша даусы 5 октавалы әнші бәсі жоғары байқауда топ жарды. Рухия бірінші байқау күнінен кейін 70-тен 69 ұпай жинаған. Қызылар алқасының барлық мүшесі қазақстандық өнерпазға 10 ұпайдан берді. Тек ресей өкілі Сергей Пенкин ғана 9 қойды. Айта кетейік, биыл қызылар алқасының мүшелері арасында танымал орындаушы Димаш Құдайберген де бар. Ол 2015 жылы осы Славян базарының бас жүлдесін жеңіп алған еді. Биылғы жеңімпаз Қазақ ұлттық өнер университетінің эстрадалық вокал мамандығының үшінші курсында оқиды. Ақ көгершін, Бозторғай сынды көптеген байқау лауреаты және дипломанты. Сонымен қатар, Жас қанат республикалық жас орындаушылар байқауының финалисі.